Қайырлы күн, қымбатты тыңдаушылар. Бүгінгі тақырып менің болашақ некеме шыққан отбасының әсері қандай. Біз кездесіп жүрген қыз жігіттерге отбасының жеке екеуінің өскен отбасы қалай олардың болашақ некелеріне әсер ететіні туралы ескерткім келеді. Отбасы ол сіздің, яғни сіздің ата-анаңыздың және аға қарындасыңыздың өскен ортасы. Бұндай отбасы сонымен қатар ата-аналар мен әже, басқа да туысқандар, немесе балалық шақта бірге тұрып қазір ажырасып кеткен ата-аналарды да қамтиды. Осы адамдар біздің болашақта кім болатынымызға қатты әсерін тигізеді. Өйткені сіздің өскен ортаңыз сіздің болашақ некеңізге үлкен әсерін тигізеді екен. Дэвид Фрейман өзінің отбасының құрылуы туралы кітабында мынандай нәрселерді байқаған екен. Және де осы нәрселер маңызды деп санайды болашақ некеге тұратындар үшін. Адамда отбасында балалық кезден сезімдік деңгейде жауап ала алмаған сұрақтардың болмауы мүмкін емес деп қарайды ол. Сондықтан отбасында өзін қауіпсіз сезінбей өскен жігіттер немесе қыздар, олар сезімдік кейін өзінің жұбайынан іздейді дейді. Екінші, жұбайымызды таңдау кезінде біз туылып өскен отбасымыздан келе жатқан қанағаттанбаған сұрақтарымызға жауап алуымызға тырысамыз. Мысалы, адам өзінің жұбайынан қолдау күтеді. Өйткені өзінің ата-анасынан сол сезімді жеткілікті түрде ала алмаған, немесе көп балалы отбасынан шыққан қыздар немесе жігіттер отбасында ата-ананың назары жетіспегендіктен сол сезімді жұбайынан күтеді екен. Әдетте егер біз туылып өскен отбасымызға көңіліміз толмаса, онда болашақ жұбайымызға, яғни болашақ әйелімізге, күйеуімізге үйренісу үшін күшіміз жетпейді екен. Яғни Фрейд осы отбасылық құрылу туралы кітабында осы нәрселерді тиге-тиек етіп айтқан екен. Некеде жанжал туындап жатса, оның көпшілігі біздің туылып өскен отбасымыздан жауап ала алмаған сұрақтардың әсерінен деп қарауға болады. Мысалы, отбасында көңіл бөлудің жетіспеуі, отбасының қамын ойлаудың және сүйіспеншіліктің жетіспеуі, отбасындағы туындаған мәселелерді анықтау мен оларды шешу, ол дегенің кінәлі адамды іздеу емес, бұл болған жағдайға шынайы көзқарас, әрі бір болған жағдайға қалай болды солай қарау дегенді білдіреді дейді. Енді мысал келтірейік. Еркек немесе әйел болуды, біреудің әйелі немесе біреудің күйеуі болуды үйренудің тікелей тәсілі ол біздің, яғни өскен ортамыз, ата-анамыздан көріп үйрену. Сондықтан халықта мынандай мақал бар: шешесін қарап қызын ал деп жатады. Сол сияқты екі жұптың бір-біріне деген сезімдерін білдіруінде ата-аналарынан көрген үлгінің күшті ықпалы бар. Енді рөлдер туралы. Қандай рөл? Әрбір адам өз отбасында белгілі бір рөл атқарады, және сол рөл адамның тұлға ретінде қалыптасуына, мінез құлқына әсер етеді екен. Егер жігіт отбасының тұңғыш ұлы болса, онда көп жағдайда өз отбасында өз бетімен шешім қабылдайтын болады. Және отбасының көп міндеттерін өз атқаратын болады. Тіпті ол жетекші болуы да мүмкін деп қарайды. Егер ол отбасында кенже ұл, сүйікті ұл, немесе керісінше ата-ананың мейірімі жетіспеген көп балалы отбасынан шыққан болса, онда жігіт қыңыр мінезді, тұрақсыздау болады дейді. Сонымен қатар адамның тұлға ретінде қалыптасуына және мінез құлқына отбасының жағдайы да белгілі бір деңгейде ықпал ететіні айдан анық. Егер әкесі ерте қайтыс болған болса, немесе әкесінің ойнасы болса, онда жігіт немесе қыз анасына сүйеу болу рөлін атқаруы мүмкін. Біздің бала кезден қазіргі кезге дейінгі атқарып келген рөлдеріміз табиғи жолмен біздің жаңа отбасымызға да өтеді екен.
Енді анықтап көрейік. Егер сіз әртүрлі отбасында барып көрсеңіз, сіз әрбір отбасының өзіндік бір жағдайы, өзіндік бір мінездемесін болатынын байқайсыз. Әр отбасында жағдай әртүрлі. Бұл айырмашылықтар әр отбасының дүниетанымына байланысты. Кейбір отбасылар мейлінше қарапайым болып келеді. Олар топтасып бірлікті өмір сүреді. Өйткені сыртқы әлемді қауіпті деп санайды. Ал басқа отбасылар керісінше, сыртқы әлем олар үшін үлкен мүмкіншілікке толы деп санайды. Қоғамға ашық, позитивті көзқараспен қарайтын отбасылар бар. Тіпті әртүрлі отбасыларында өздерінің ұсынатын құндылықтары жүйесі бар. Мысалы, кейбір отбасылар ақшаны көбірек бағалайды, басқа біреулі отбасында білімді көбірек бағалайды. Осы айырмашылықтар үйленген екі жұпқа жанжал туындатуы мүмкін. Немесе жанжалға туындатуға алдын ала алып келетін нәрселер болып саналады. Мен бұл нәрселерді неге осы мысал атқаратын роль және де анықтау туралы неге айтып жатырмын? Болашақта неке құрамын деп жүрген қыз-жігіттер өздеріне ашық осындай сұрақтар қоя алады. Жігітіңізден әкесіне қатысты ойын, көңіл-күйін бейнелеп беруін сұраңыз. Жігітіңіздің өз әкесімен қандай ұқсастығы бар? Жігітіңіздің өз әкесінен қандай айырмашылығы бар? Жігітіңіз кішкентай бала немесе жасөспірім кезінде әкесін қалай тәрбиеледі? Қызыңыздан анасына қатысты ойын, көңіл-күйін бейнелеп беруін сұраңыз. Қызыңыздан анасы екеуінің қарым-қатынасын бейнелеп беруін сұраңыз. Қызыңыздың өз анасымен қандай ұқсастығы бар? Қызыңыздың өз анасынан қандай айырмашылығы бар? Сіздің ата-анаңыз жанжал және ашу-ызамен қалай күреседі? Ашу-ызаға қатысты өзіңіздің ата-анаңыздан не үйрендіңіз? Сіздің ашу-ызаға қатысты балалық шағыңыздан қалған жаралар бар ма? Осы сияқты сұрақтармен бір-бірлерімізді жақсы тануға көмектесетін. Сіз өскен отбасында жанжалды ата-аналар қалай шешті? Яғни сіз өскен отбасында жанжалды ата-аналарыңыз қалай шешті? Сіздің де іс-әрекетіңіз сондай бола ма? Сізге ата-анаңыз күйеуі мен әйел қарым-қатынасының қандай үлгісін берді? Сіздің шыққан отбасыңызға қандай рөлді атқарасыз? Сіздің некеңізге ол қалай әсер етеді? Шындыққа сіздің отбасыңыз қалай қарайды? Сіздің қандай іс-әрекетіңіз немесе ойларыңыз шыққан отбасыңызбен қарама-қайшы келеді? Шыққан отбасыңызда сезіміңізге сенімдісіз. Бұл жағдай сіздің некеңізге қалай әсер етеді? Яғни сіздің шыққан отбасыңыздағы сезімдер сіздің болашақ некеңізге қалай әсер етеді? Осы сияқты сұрақтармен мен қорытқым келеді, өйткені осы сұрақтарды білу, осы сұрақтарға жауап білу арқылы біз бір-бірімізді терең біле аламыз. Әлгінде осы сұрақтарды қыз-жігіттер үйленбей тұрып бір-бірінен сұрап, осы сұрақтарға жауап ала алған болса, өте жақсы. Осымен бүгінгі видеомыз аяқталды. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар.